Алматыға қоныс аударғалы өзгенің үйін жалдап, жиған тергенінің жартысын ай сайынғы пәтер ақысына жырып берген Нарбота Бақытхан баспаналы болуды талайдан бері арман етеді. Ал биыл қолға алынған мемлекеттік 7-20-25 бағдарламасы бойжеткеннің кеудесіне үміт отын жағады. Ол аталмыш жоба туралы естіген бойда тірнектеп тапқан есепшоттағы қаржысын еселеп, қалауындағы үйін іздеуге кіріседі. Осылайша 13 600 000 теңгеге бір бөлмелі пәтер алуға бел буып, бағдарламаға қатысушы банктің біріне өтініш білдірген. Бүгін қаржы ұйымы жаңа бағдарламаға бірінші болып қатысқан қазақстандықтың өтінішін қанағаттандырып, ипотекалық несие берді. Осы бағдарламаның жаңағы бірінші жеміс берісісіз, осы құтты болсын. Осы біздің осындай сіз сияқты несие алып жатқан, қуанып жатқан біздің азаматтарымыз көп болсын. Банк келісім берген бойда Нарбота бірден қалаған пәтерін сатып алды. Енді біраз күнде мұнда қоныс тойын тойлайды. Бойжеткен несие алмас бұрын банкке сатып алатын тұрғын үй құнының бастапқы 20% жарнасын, яғни 2 миллион 800 мың теңгесін құйған. Ал қалған қаржыны енді жылдық 7% мөлшерлемемен 20 жыл бөліп төлейді. Несие алушының өзі ешқандай артық комиссиясы және қосымша ақысыз ай сайын бөліп төлеуге мүмкіндік беретін бағдарлама ыңғайлы екенін айтады. Өте қуаныштымын. Мен осы университет бітіргеннен кейін мен Алматыда пәтер жалдап тұрдым. Бір комнаталы пәтерді әр айына 70 000-80 000-дайға жалдаймын. Ал қазір мен дәл сондай сумманы өзімнің үйіме құйып жатырмын. Бұйырса, біраз жылдан кейін ертерек жаламын деп ойлаймын, сосын үй өз басымда қалады. 7-20-25 бағдарламасы бойынша отандастарымыздан несие алуға өтініш қабылдау кеше басталған болатын. Содан бері 7 азамат қаржы ұйымдарына арыз жазыпты. Ал бағдарламаның жүзеге асуын қадағалайтын баспана ипотекалық ұйымының мобильдік қосымшылары мен колл орталықтарына бүгінге дейін 3 000-нан астам адам сауал жолдаған. Жалпы жаңа жоба аясында баспана алуға ниеттілер саны жағынан Алматы, Астана, Ақтау, Өскемен және Орал қалалары көш бастап тұр. Несиелерді серіктес 7 банктен алуға болады. Серіктес банктар ол Банк Центр Кредит, Евразиялық банк, АТФ банк, Цесна банк, Халық банк, РБК банк және де Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 7-20-25 бағдарламасына қосылды. Несие алу үшін өзіңізге үй тапқаннан кейін банкке барып қажетті құжаттарды тапсыру керек. Елбасының тапсырмасы бойынша 7-20-25 бағдарламасы бойынша 1 триллион теңгеге несие, ипотекалық несие беріледі. 7-20-25 пен несие алуға басында мүлкі жоқ, тұрақты табысы бар әр қазақстандық қатыса алады. Тіпті отбасы мүшелерінің бірінде баспана болса да, ипотека алуға өтініш берген адам пәтер ала алады. Бастысы оның табысы мен төлем қабілетіне қатаң назар аударылады. Кредиттің ең ұзақ мерзімі 25 жыл, бірақ бұл уақыттан ерте өтетіндерге еш шектеу жоқ. Айдана Мейрамбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.